Украина оңтүстік Кореяның бағытын басшылыққа алмақ деп жазады немістің Welt газетінің тілшісі Тобиас Кайзер. Шығыс азиялық мемлекетті үлгі болған Украина президенті Владимир Зеленский іскерлік климатты жақсартатын реформалар жүргізіп, өз елін экономикасы дамыған әлеуетті державаға айналдырмақ. Оңтүстік Корея бірнеше 10 жылдық ішінде әлемдегі ең кедей мемлекеттен технологиясы өркендеген алпауытқа айналды. Зеленскийдің таңдауы тегін емес. Өйткені Украина посткеңестік кеңістіктегі ең кедей елдердің бірі саналады. Былтыр шілдеде сайланған президент бизнеске қолайлы жағдай қалыптастыру үшін реформалар жүргізуге уәде беріп, бұрынғы үкімет іске асырып үлгермеген жоспарларын жария етті. Мұның ішінде сот реформасы, маңызды кәсіпорындарды жекешелендіру және шетелдік инвесторларға жағдай жасалатынын айтуға болады деген Тобиас Кайзердің ойынша, жерді жекеменшікке алу тәртібін жеңілдету өтімді идея болмақ. Бүгінде Украинадағы ауыл шаруашылығы жерлерін сатуға болмайды. Сондай-ақ кепілге қойып несие берілмейді. Елді несиемен жарылқаған халықаралық валюта қоры бірнеше жылдан бері ауыл шаруашылығы жерлеріне қойылған шектеулерді алып тастауды талап етіп келеді. Дүниежүзілік банктің ұстанымы да осындай. Банк өкілдерінің сөзінше, олардың пікірінше мұндай мораторий суарудың жаңа әдістеріне, өнімділігі жоғары дақылдарға және ауыл шаруашылығы саласының өнімділігін едәуір арттыруға мүмкіндік беретін басқа технологияларға инвестиция салуға кедергі жасайды. Жаһандық жылыну үдеген сайын жер беті Австралиядағы өрт сияқты қызыл жалынға айналады. Француздық Монт газетінің тілшісі Одри Гарик болашаққа осылай болжам жасап отыр. Австралия, Амазония немесе Камбоджадағы мыңдаған гектар алқап көк түтінге көмілді. Осының кесірінен адамдар көз жұмып, жасыл желек баудай түседі, жануарлар да қырылады. Жер неғұрлым жылынған сайын жағдайда соғұрлым ушыға бермек деп жазады автор. Ағылшын және Австралия ғалымдарының соңғы зерттеулерінде тілсіз жау осы ғасырдың соңына таман әлемнің түкпір-түкпіріне таралатыны айтылады. Әсіресе Амазония, Жерорта теңізі, Скандинавия, Құрама Штаттардың батысы мен Канада қызыл жалынға оранбақ. Жылудың күші сынап бағанасындағы әрбір градусты бағындырған сайын өрт аумағындағы жағдай нашарлайды деп жазады Одри Гарик. Корольдік міндетінен бас тартқан жағдайда 35 жастағы Гарри мен 38 жастағы Меганның қауіпсіздігі қандай деңгейде болмақ? Стефани Халас бен Джек Гай есімді журналистер осы сауалға жауап іздепті. Британ заңы мемлекет басшыларын, ел мүддесін қорғайтын адамдарды, премьер-министр мен сыртқы істер министрлерін және дипломаттарды ерекше қорғауға алуды қарастырады. Бұл заң қорғауға алынған тұлғалардың отбасы мүшелерін де қоса қамтиды. Бірақ Ұлыбританиядан тыс жерде жүрген азаматтарға мұндай қамқорлық көрсетілмейді. Құқықтық мәселелер жөніндегі сарапшылар екі елде өмір сүріп, Канадада жеке тұлға ретінде жүретін ерлі зайыптылардың британдық қорғау қызметін пайдалануға құқылы емес деген пікірде. Демек, Ұлыбритания мен Канада арасында олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін екі жақты келісім жасалуы тиіс. Канаданың премьер-министрі Джастин Трюдо бұл мәселе туралы былай дейді: «Біз түпкілікті шешімнің қандай боларын білмейміз. Меніңше канадалықтардың көбі корольдік отбасы мүшелерінің елде жүргенін қолдайды. Бірақ олардың шығыны қалай өтелерін, өзге де түйткілді тұстарды әлі талқылауымыз керек», дейді саясатшы. Бұқаралық ақпарат құралдары корольдік отбасының қауіпсіздігін қамтамасыз ету Скотланд Ярдқа оңай еместігін бұған дейін де хабарлаған еді. Әзірге полиция қызметінің құны жария етілмеді, бірақ соңғы жылдары оның да бағасы күрт қымбаттады. Microsoft компаниясы күн батареяларын қолданатын ноутбуктың қандай болатынын көрсетті деп хабарлайды Forbes. Осы сипаттамаға сүйенсек, ноутбуктың артқы бөлігіндегі батареяларға жалғанған бірнеше фотоэлемент орнатылыпты. Ноутбук ток көзіне қосылмаған кезде күн панельдерінен қуат алады. Ал ноутбукты қуаттағыңыз келсе, күн сәулесі ғана емес, бөлмедегі шамның да жарығы жеткілікті екен. Бірақ балама жарық көздері арқылы толық қуаттауға қанша уақыт керектігі белгісіз. Forbes-ның жазуынша, бұған ұқсас құрылғы Microsoft ноутбуктарының келесі буынында пайда болуы мүмкін.